Сәлем достар, сәлем баршаңызға. Менің каналыма қош келіпсіздер. Және де менімен бірге болғандарыңызға, осы видеоны көріп толықтай ақпарат алатындарыңызға өте қуаныштымын. Енді бүгінгі видео арналады фикус каучуконосный түрлеріне. Енді неге мен мына фикус бенджаминді қосып тұрмын? Себебі фикустың түрлерін ажырату үшін. Неге фикус каучуконосный деп аталады? Мына фикус бонзай тал ретінде кәдімгі талдың жапырақтары сияқты өседі, побегтар беріп, өте нәзік жапырақтары. Соған қарамастан, өте керемет побег беріп өсіреді. Бұл фикустың түрі фикус бенджамин деп аталады. Фикус бенджаминнің түрі де өте көп. Түрі жапырақтары ала келеді. Ашық жапырақтысы бар, мынау қанық жапырақтысы. Яғни бұл шоколадный черный принц бенджаминнің черный принц деген түрі. Бұл ажырату үшін айтып жатырмын сіздерге. Міне, каучуконосныйлар негізі осылай болады. Енді эластика, каучуконосный эластика және каучуконосный фикус міне осылай болады. Мендегі екі түрі де, бұл екеуі де қанық жасыл шоколадный, яғни черный принц түрлеріне жатады. Қыздар, қазіргі менде көрсететінім фикус каучуконосный эластика депті атайды. Міне, осыған арналайын деп тұр. Енді мынау да қазір менің каналыма тіркеліп, алдымен қоңырауша белгісін басып тіркеліп алыңыздар. Себебі мына фикусты да, ана фикустың да проблемасымен күту режимін көрсететін боламын. Видео алды да салатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Черенкование және қалай тамырлату. Яғни қалай тамырлату, проблеманы қалай шешу. Не үшін фикус каучуконосный эластикаға тоқтап тұрмын. Бұл жапырағы проблема емес, осылай өзі өстіп жабыңқырап өседі. Басқа фикустардың түрлеріне қарағанда осылай өсу керек, осылай өсет паташнее. Енді қазір бізде проблема самы нежный стволында, мына ағашында. Мына бүкіл жапырақтардың бәрі түсіп қалған бұл біріншіден. Бұл не себепті болады? Яғни, сіздерде міне осылай жапырақ сарғаяды соңғы етап, мына жағы үлбірейді, міне осылай-осылай мына екі жапырақ проблем болып тұр. Одан кейінгісі міне деген сияқты бәрі түсіп, соңында сіздерде мынандай таяқ қана қалады. Енді сондай таяқты ғана қалдырмас үшін, естественно, астында өте үлкен побегтар бар, міне көріп тұрсыздар. Побег дегеніміз міне қара, мынау бір почка оянып келатқан, мына жақта екінші почка оянып келе жатыр, иә, мынау 3-4 деген сияқты. Бірақ осылар өстіп үлкен болып өсіп, арлығы күш алып кету үшін қыздар мынадай жапырақтардың бәрі түсіп қалмау үшін жоғары часты қиюға тура келеді. Бұны осылай қалдыра беретін болсаңыздар, мынаған күш қалмайды, не мынау дұрыс өспейді астындағылар, не мынау дұрыс өспейді. Сол үшін мына үстін қай жерден қалай кесіп тамырлатуға болады. Және де қараңыздар, міне мына жағында қалыңдап келеді де, мына жерден келіп тоқтап қалады. Үшті ары қарай уже жіңішке. Енді мына тамырлар проблемный уже түседі, иә? Қыздар, мен сіздерге былай айтам. Мына жерде аңғарсаңыздар, жапырақтың жанында мынау молодой, 2 айда, 3 айда берген побегтар, яғни жапырақтар шығарған. Енді бұл атроска алған кезде тамырлатуға міндетті түрде қараймыз. Мына жасыл жағынан алмаймыз. Тем более мына жақта міне мынау түскен, осыдан төмен қарай аламыз. Почему-то мына жақ ствол, міне мына ортасы жіңішкеріп кетеді, мына аяғы қалыңда, и мына жапырақтар өскен жағы қалың. Значит, мына жерде ортасына келген кезде бұл проблема болды деген сөз. Естественно, суарылмаған почва құрғақ біріншіден, екіншіден мына тамырлардың барлығы астындағы қазбақ. Не қараңыздар, естественно, мына жақта бутондар бар, иә, көріп тұрғандарыңыздай жаңадан ашып келе жатқан бүртіктер ғой енді. Бүршіктер, міне қараңыздар, жаңа жапырақтар, мына жаңа жапырақтың ортасында центральный почему-то қарайып жатыр, міне күйіпші. Бұл үшін проблемный фикус эластика болып тұр каучуконосный. Осыны шешеміз. Енді қыздар, шешкенде бірінші тамырын көреміз, тамырын көрмей жатып гүлге диагностика бермейміз. Яғни қай жерде қалай болып тұр, сыртына қарап осындай ғой, мындай ғой деген ешқандай болжам айтпаймыз. Себебі тамыры мүмкін керемет болып тұрып, сыртқы жақтан вредительдер жеп жатуы мүмкін. Не бұл сондай бір ғана жағдай болуы мүмкін. Не болмаса, бұл өзі тамырынан дұрыс болмай қалуы да мүмкін. Қыздар, енді қазір мен көрсететін видеода сіздерге мына тамырлату процесінде қай жақтан дұрыс қиып алу керегін көрсетем.
Бұл сыртта тұрған гүл, яғни бұл сестрамның гүлі. Нау далада тұрған гүл, проблемный болғаннан кейін осы екі фикус кочканосынен алып кеттім. Және де екеуінен де тамырлатуға атрос қаламыз. Проблемный болған үшін емес негізі, проблемасын шешіп, арғарай гүлді жақсарту, өте жақсы мақсатта развивать ету өсіру. Қараңыздар, негізі жапырағының түсі, центральный сары, жиегі сары, эластика, міне екеу осы бодри жапырақ осылай болу керек. Мынау ауырып тұрған жапырақ. Мына жапырақты міне осылай, бодри жапырақтар осылай болу керек. Қыздар, негізі көрсетіп жатырмын. Және де жапырақтары өте майдаланып кеткен, побектары дұрыс емес, өсіп кеткен бүріктердің барлығы шіріп, почему-то қарайып түсіп жатыр. Проблеманы қазір тамырын ашу барысында шешетін боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Және қандай горшокке отырғызамыз, не үшін ондай горшок отырғызу керек, суару барлығын көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін қарауларыңызды өтінемін. Міне қараңыздар қыздар, кішкене камерамды төмен қарай түсірейін, тамырын бақылап көру үшін. Өте құрғақ, суарылмаған, сразу айтам. Астында дренаж жоқ біріншіден. Екіншіден дренаж жоқ болғанымен қоймай, мына астында тесіктер бітеліп қалған. Қолмен тесілген, бірақ өте майда. Мына поддонда жабылып қалады. Бұлай айтқанда тамырға ауа жетпеген. Суару барысы дұрыс емес деп шайтетіледі. Енді қазір толықтай бірінші тамырын көрген кезде біздің задачамыз, қыздар, тамырын ескі почвасынан, яғни босату, ескі топырағынан босату. Қазір тамырын топырағынан босатып алғаннан кейінгі тамырын жағдайын көрсететін боламын сіздерге. Қараңыздар қыздар, тамырын босаттық, және де тамырында шіру процесі болып жатыр екен. Жоғары жақтағы мынандай майда тамырлардың барлығы түсіп қалып, қолыммен бүйтіп алсам сыпырылып жатыр. Және де қыздар, тамырын жағдай өте қуантты. Неге? Себебі мына жердегі тамыр ствол асты қарай өсіп, банзай болған ғой. Негізі формировканы ерте бастау керек еді. Проблемасын ерте шешу керек еді. Енді амал жоқ, бір жылдық проблема. Енді көрініп тұр қыздар, бір жыл бойы фикус эластика проблемный болып тұрғаны. Өткені мынау бұрынғы торф топырағынан ажырамай тұр. Сол үшін қазір бір-бір жуамыз. Және де қараңыздар, мынандай ақ налет хлордан демал алмай, міне ақ налет хлордан демал алмай, және де тамыры ары қарай развивать етіп өсе алмай тұр екен. Мына жерде міне тамыры сынып кетті. Тамыры сынып кеткен кезде бұдан жапырағы да сынып кетсе, тамыры да сынып кетсе, уытты, су, сүт бөлінеді осылай. Қазір бұның тамырын бір-бір жуамыз, развивать етіп ашамыз кішкене проблемасын. Одан кейін барып сіздерге отырғызу барысы, отырғызғаннан кейін ғана сіздерге қай жерінен атроска алу керектігін көрсететін боламын. Қыздар қараңыздар, полный жуындырып алып келдік. Жуындырғаннан кейінгі бодри жағдайы, және де міне тамырының жағдайы. Қараңыздар, мынандай тамыр қай кезде пайда болады деген қыздарға бұндай тамыр енді мына жағы жуандап, ұзарып, әдемі өсіп, проблемасы өсіп келатқан фикус эластикада осындай тамыр пайда болады. Және де новыйдан осылайынан мына жандарында побег беріп, олар удачно өскен кезде осындай астына ары қарай тамырларын беріп жалғастырады. Міне қараңыздар, мына жаққа біреу, мынау біреу, мынау біреу. Көріп тұрсыздар иә, себебін тамырын жағдай өте керемет, бірақ соңғы жағында ауа бармай, астында дренаж жоқ, осындай болып қалды жағдайы фикус эластиканың. Енді қазір отырғызу барысына көшейік. Менің қазіргі таңдап отырған топырағым, қыздар, бұл ауылдың универсальный топырағы. Себебі проблемный гүлдерге мен ылғида осы ауылдың универсальный топырағын қолданамын. Сол ауылдың алып кеп қойған. Осы каналымда ауыл жағдайында атроскаларымды отырғызу барысында осы топырақ, қазір ссылкамен төбеде қалдырып кетем, қалай көрсететін, қалай көрініп тұратын видеомның, сол арқылы өтіп ауыл жағдайында топырақты қалай дайындап алатындарыңызды көрсеңіздер болады. Қазір таныстырып өтпей ақ қояйын, қысқада нұсқа осы фикусқа арнағым келіп тұр қазіргі видеоны. Енді қазір астына дренаж салып бастаймыз. Дренаж дегенде осы өріктің дәндерін салып жатқан едім. Кішкентай ғана саламыз, тек қана сай серпімділік беріп көтеріп тұру үшін. Болмаса да қыздар, мен сіздерге былай айтайын дедім. Мына жақта бір үлкен тесік тұр ғой, осыны проблемный болған кезде мына өзі сіздерге қосымша керек болған жағдайда ғана тесілетін тесік. Мына төртеу, осыны да тесіп алсаңыздар болады. Қазір сразу соны тесіп приступать етейік жұмысқа. Міне осылай тесіп алдық қыздар. Осылайынан тесіктерін тесіп алдық, төртеу, ортасынан бесеу дренажын салдық.
топырақтарын салып, отырғыза бастаймыз. Білет шығарсыздар, 3-тен 1 бөлігіне дренаж, қалауларыңызша көптеп дренаж сала берсеңіздер болады. Бірақ менің қазіргі таңдауыммен проблемный фикусыма салғым келіп тұрған жоқ көптеп дренажды. Енді осылай құрғақ болып тұрған универсальный топырақ ештеңе қоспаймын қыздар. Торф, вермикулит, перлит, ештеңе қоспаймын. Минеральный өзінің табиғи ортасын ашып алыңыздар. Өстіп жан-жағын яма қылып ашып, өстіп тамырын бір салып бақылап көреміз. Міне, жеткілікті деңгейде әдемі орналасты тамыры барлығы. Енді үстіне барлығын толтыра отыра топырағын салып шығамыз. Негізі бұл гүлдің меркасы бар өзінің. Міне, мына сызықтар, домаланған сызықтар. Осы жерге дейін топырақ салыну керек. Қараңыздар, жеткілікті деңгейде құрғақ универсальный ауылдың топырағын салдық. Міне, салғандағы мөлшерім осылай. Осындай ғана өзінің үш осы несін стволдарын, яғни новый повидтарын фикустың жаппастан салдым. Енді қыздар, қазір атроска алу процесі басталады. Атросканы қараңыздар. Мына жерде жоғарыдан бетіп есептегенде, мына жер соңғы, міне, соңғысы міне тұр. Ашайын деп тұрған. Енді осы жағдай жақсарғаннан кейін бұл ашу керек. Және де осыдан өшірілерден жапырақ шығару керек. Міне мынау. Бұрынғы жапырақ түсіп қалған почеккасынан ашу керек, ояну керек жапырақтар. Енді бағана түсіндіріп айтқанымда сіздерге мынау молодой. Мынау молодой. Міне, жақынырақ көрсетейін. Мынау жапырақтары жаңадан молодой. Яғни жарты жылдық өскен жапырақтар болып есептеледі. Үш ай, үш ай бөлсеңіздер. Енді осы жапырақтың мынандай коричневый, ол бұрынғы, старый деп есептеледі. Естественно, бізде мына ауырып тұрған екі соңғы мына жапырақтан кейін, міне осы екі жапырақтан кейін, то есть мына екі ауырып тұрған жапырақтан кейін, мына жақта жапырақ жоқ болғаннан кейін, осыдан төмен 2 сантиметрде острый ножпен кәдімгідей бұлай қия береміз. Міне қараңыздар. Біреулер айтады былайынан, біреулер айтады былайынан, жоқ, разница жоқ қыздар. Қалай қисаңыздар да өздеріңіз білесіздер. Міне, мынау жапырақтан төмен былайынан 1 сантиметр, былай 2, міне. Және бодрый тұрған фикустан осындай сүт шығады қыздар. Міне, кім біледі, осындай острый сүт шығады, және мына жақтан да осылай сүттер тамады міне. Осы сүтті аккуратны мақтамен, жай ғана мақтамен су ештеңке неғымай, басқа жағына там неғымас үшін, міне осылайынан бір түгін бет жауып қойсаңдар болады. Несколько уақытқа дейін, бір 10-15 минутқа дейін. Және де мынаны суын, кәдімгі суға аласыздарда жуып тастайсыздар. Міне, анарақ көрсетейін, міне. Кәдімгі суға бет қанға барастарды жүріп тастайсыздарда, мына соңғы итак ауырып тұрған жапырағы өзі түсіп қалады, бұны алып тастаудың қажеті жоқ, уже сок текатикті бар. Міне қараңыздар, қазір менің камерам, енді анықталды ғой камерам, міне қараңыздар, осы ескі осылайынан міне сүт ағып жатыр. Бұл улы, ешқандай қолыңыз тиген жерге көзіңізді, мұрныңызды, ештеңені, егер қолыңызда бір жара кесілген жер болса, перстакімен жұмыс істеңіз, егер қолыңыз бүтін болса, естественно, одан обработка жасап, жуып тастаңыз. Міне, осылайынан осыны суға саламыз қыздар. Енді тамырлауын күтеміз. Енді бір айтылатын жағдай, тамырлап жатқан кезде осы кесілген фикусты және мына тамырын екеуін былай алып аламыз да, күн тігінен түсетін, күніне 2-3 сағат тігінен түсетін терезеңіз болса, мына почкасы бар ғой, оянып келе жатқан. Осыны тігінен түсетін 2-3 сағат, ары кеткенде 5 сағат күн түсіп тұрса да, сондай терезеңізге қойыңыздар. Қыздар фикус күн жақсы көреді, бірақ та не целый день. Неге күнге қойыңыздар деп айтып жатырмын? Себебі мына почкасының ертерек оянып, жапырақ ашып, стресс болуына себепші. Жаңадан ашылған гүлдері осылай оранжевый светті болып ашылады. Одан кейін мына осы жапырақтардан міне мынаны бір кесіп алып, мынаны бір кесіп алып, мынаны бір кесіп алып, мынаны бір кесіп алып, осылайынан 2-3 жапырақтан да
жаңағы тамырлатса да болады, бірақ мен олай қинағым келіп тұрған жоқ. Маған екі үлкен тез арада 3 айдың ішінде 4 айдың ішінде результат көрсететін фикус эластикам қайтадан керек болған соң қиып осындай процесс қылып жатырмын. Қыздар, міне осымен фикус эластикаға арналған видеомыз аяқталды. Одан кейін мынау суда тұрады, аптасына бір рет суды алмастырып тұрамыз. Мына жағында міне бодрый болу керек. Және де мынаны суарған кезде осындай құмыра таңдады ғой, енді тамырына сай. Бұрынғы құмырасы бұдан бір есе үлкен болды. Енді аптасына қазір суарамын. Бұны қантты сумен суарамын. Қантты сумен суарғаннан кейін 1 литр суға 1 кішкентай чайная ложкамен ғана қант салып, қантты сумен суарыңыздар. Қантты су қант үйлеріңізде болмаса, перик сумен де суаруға болады. Ол дегеніміз, бактериялар болса, новыйдан барлығына сеуіп шығыңыздар. Фикус нені жаңағы барлығын перекіспен 1 литрға, тоже чайный ложкамен 1 литр перекісті құясыздар да, сеуіп шығарасыздар және суарасыздар. 2 аптада 1, айына 2 ақ рет максимально перекіс суымен суаруға ғана болады. Одан кейін жаңағы егер күнді жақсы түсетін терезең алдына тұрған болса, өздеріңіз қадағалаңыздар, қатты құрғап кетпесін. Бұның тамыры қатты құрғақтықты және қатты влажныйды жақсы көрмейді. Средний темпта тұру керек қыздар, влажность топырағын, почваның. Енді желательно осындай ауылдың рыхлы, жеңіл топырағы болса, осылай отырғызған дұрыс, себебі ол минералға толы, көң араласып тұрған топырақ. Ал енді ақтасы осылай сүті кеткеннен алып тастасаңыздар да болады. Негізі 20 минут жарты сағатқа қалдырып қойсаңыздар да болады. Болмаса өстіп сүртіп алып тастасаңыздар да болады. Сүті өте қолға жабысқыш болады. Сағыздан кейін қолында қалып қалады ғой, лепкісі сондай болады. Ештеңке жоқ, суаруын айттым, күтімін айттым. Бұл кәдімгі тал сияқты өсетін, күтімді өте қатты қажет етпейтін гүлдердің қатарына жатады. Келесі видеомда кездескенше қош, саламатта болыңыздар. Және де менен осының атроскасының тамырлауын күтіңіздер. Және бұны отырғызу барысы, және одан кейін осы мамочкасының жағдайы қалай, мына бутондар жағдайы қалай сезініп тұр, соның барлығымен бір ай, мүмкін тез көрсетіп жатса 2-3 апта, енді ұзағынан болып жатса 2 айдан кейін менің каналыма тіркеліп өтіңіздер. Жіберіп алмас үшін результатын көрсететін боламын. Наблюдайте етіңіздер. Және де фикус черный принц, каучконосныйдың өзі, большой гигант жапырағы бар ғой, қадар ладонемен бірде бағын сіздерге көрсеттім. Соның қазір отырғызу барысы, проблемасы, тоже атроскалуын көрсетем сіздерге. Және де алдыда фикус бенджаменді де көрсететін боламын. Мен егер ақпарат пайдалы болған болса, комментарий жазып, кімде тура осындай проблема, осындай гүл бар, жаза өтіңіздер, қандай күтімде жасайсыздар, оны да жаза өтіңіздер. Маған өте важны сіздердің комментарийларыңыз. Және қолдау білдіріп лайк басып өтіңіздер. Келесі видеомды кезіккенше, қош, саламатта болыңыздар.